Аудан ауылдарды аралап, халықтың тұрмыс тіршілігімен танысқан парламент мәжілісінің депутаттары жер қойнауына геологиялық зерттеу жүргізетін мамандармен кездесті. Геологтар өткен жылы 16 нысанды зерттеді, ал биыл 10 нысанда барлау жүреді. Бұл мақсатта республикалық бюджеттен 665 миллион теңгеден астам қаржы бөлінген. Кездесуге Тау-кен саласының жұмысшылары мен ардагерлер қатысты. Мәжіліс депутаттары Дания Еспаева, Глеб Шигельский ел заңнамаларына енгізілген өзгертулер мен толықтырулар жайын сөз етті. Осы кездесу өткен уақытта біз мына соңғы сессияда парламенттің сессияны қандай заң жобалары қарастырдық, ол заң жобаның қайсы кірілгенін уже сондықтан осы парламенттің жұмысын қазіргі осы халықтың туындыратын қандай мәселелерді соның бәрін осы кездесуде анықтап, сол біздің мақсатымыз.